Теңіз күн сәулесі жылы құм. Жағажайда жеміс-жидек шырынымен шөл қандырып, салқын суға шомылғанға жететін нәрсе бар ма екен? Әрине, жағажайдағы демалыс ең керемет демалыстардың бірі, бірақ кейбіреуіндегі демалыс сіз үшін соңғысы болуы мүмкін. Реюньон аралы ең қауіпті арал дәрежесін акулалардың шабуылынан кейін алды. 2011 жылдан бері арал суларында 20 шабуыл нәтижесінде 7 өлім тіркелді. Статистика бойынша әлемдегі барлық акула шабуылынан 13% дәл осы жерде орын алады. Фрейзер аралы. Фрейзер аралының жағажайлары шомылуға жабық. Бірақ егер де сіз жылы теңізге шомылғыңыз келсе, акула мен медузалардан қорғануға дайын болыңыз. Ал терең жерлерінде сізді қауіпті өрмекшілер күтіп тұр. Ганзбай, оңтүстік Африка. Жағадан бірнеше километр жерде Шарк-Аллы атты жер бар. Бұл кішігірім арнада өте көп теңіз мысықтары мекендейді. Ол мысықтардың қаупі жоқ, бірақ олар үлкен аға акулаларды тартады. Егер сіз үмітсіз болсаңыз, онда акулалармен бетпе-бет кездесу үшін темір тормен сүңгу қызметімен қолдана аласыз. Плая Зиполит, Мексика. Зиполит сөзі өлілер жағажайы деген мағынаны береді деген пікірлер бар. Бірақ жағажай нудисттер көп баратын жер болып саналады. Жағажай қатты ағыстарымен де танымал болды. Бірақ 1995 жылдан бері жағажайда үнемі волонтерлар топтары кезекшілік атқарады. Сондықтан жағажай бұрынғыдан көп есе қауіпсіз.